Елорданың автопаркы су жаңа жедел жәрдем көліктерімен толықты. Ерекшелігі мұнда реанимациялық бағыттағы аппараттар орналасқан. Бұл бұрын соңды болмаған жаңашылдық. Бүгін желге шыққан 20 көлік кілтін шахар башысы Алтай Көлгіновтің өзі табыстады. Жалпы жыл соңына дейін дәл осындай 32 көлік жолға шықпақ. Толығырақ келесі материалда. Бұл жедел жәрдем көлігінде жүректі жандандыратын арнайы құрылғы орналасқан. Бұрындары фельдшерлер оны өз қолдарымен жасайтын. Сондай-ақ автокөлікте заманауи өкпе вентиляция, оттек баллоны, жасанды қан айналым аппараттары да бар. Біздің туристік қала болғандықтан халықаралық деңгейде біз осы жақын арада 700-ден аса медициналық қызметкерлердің осы жедел жәрдемді арнайы оқыту өткіздік. Бұл оқытуда бұлар арнайы өздері жаңағы тәлім тәжірибе алып, себебі тіл білу мәселесін қазір біз оған бұғанда үлкен мақсат қойып отырмыз. Келесі жылдан бастап жалпы мына біздің осы жедел жәрдемдегі тілді, шет тілін білуге мүмкіндік жасау себебі. Айта кетейік, күніне 103 қызметіне 3000 өтініш кеп түседі. Оның жартысынан көбісіне жедел жәрдем көмегі көрсетіледі. Енді желіге қосылған тағы 20 көліктің арқасында жәрдем беру көрсеткіші артады деп күтілуде. Сейчас у нас на линии работают 64 бригады. Қазір біздің желіде 64 бригада жұмыс істейді. Бүгін 20 көлік қосылды. Жыл соңына дейін тағы 32-сі беріледі. Осылайша санитарлық көлікпен толықтай қамтамасыз етіледі. Айта кетейік, бір жедел жәрдем көлігінің құны 23 миллион теңге тұрады. Бүгін желіге шыққан көліктердің кілтін Нұр-Сұлтан қаласының әкімі Алтай Көлгінов өзі табыстап медицина қызметкерлеріне сәттілік тіледі. Арай Сүгірбай, Виктор Джикерс, Атамекен, Бизнес арнасы.